күресу керек, тағдырмен күресу керек. Жүректен жазғы самалдай жыр есіп ерек. Өмірге өшпес жалындай іңкәрлігім бар. Бар шығар одан алатын үлесім демек. Нұртас, сұлулыққа, сезімге іңкәр нәзік болмасын, басына түскен тағдырдың ауыр соққысы сезім пернелерінің құлақ күйін қатайтып, шиырықтыра басқа бір күйге келтіріп қойғанын байқамай да қалған. Ол бал мен уды кезек татып, қай ғазапқа кезек батқан ақын. Өлеңіне мұң тұнып, осынау 50 жылдық қысқа ғұмырдың өзі өлшеп пішкендей ортасынан қақ бөлініпті. Жартысы өмірін өзгерткен сол бір оқиғаның ар жағында, жартысы бер жағында. Бірақ бүкіл өмірін нұрландырған, көңілін көркем күйге бөлеп жыр жаздырған ынтызар сезімінен ешқашан арылған емес. Мен кейде өзім бұндай ауырлы екенін ұмытып кеттім, шынын айтсам да. Кейде есіме аңдасын түседі. Өйткені мен өзім коляскада тұрғанда ұмытып кетемін, шынында арбада тұрғанда. Өйткені енді менің осы өлең жазатындығым мүмкін содан ба. Қазір өле салғанда бәрібір сен не шығады одан, да? Бір күнде болса адам өмірдің қызығын көріп, өмірдің рахатын сезіну керек та, солай. Көп іздедім, саған әрең кездестім. Шын бақыттың келгендігін сезбес кім? Махаббаттың шуағына шомдырған сендей жақын бола алмайды ендешкім. Сенсің менің жанға балар серігім, шуағыңа келеді көп ерігім. Дәлелдегім келеді бір ерлікпен саған деген көңілімнің берігін. Маған бақыт ғұмыр кешу сенімен, көңіліме ұялаған сенімен. Сырым осы, сенбесең де, сенсең де, өмір бойы сүйіп өтем сенімен. Мен оны Мәскеуде жастықтың тамылжыған тамаша шағында кездестірдім. Лена оқуға Тувадан келіп түсті. Үшінші курсты бітірген кезде, сол кезде жаңағы бірінші курсқа жаңа түскен екен, жаңағы кішкентай бір сондай кейіктің лағындай сүйкімді, жаңағыдай үркек сондай момын бір қыз сол кездесіп, көшеде кездесіп қалдық. Сол біздің сосия біздің институтқа жаңағы бірінші курсқа түскен екен. Сол екеуміз ойда жоқта танысып қалдық, мен оның қазақ қыз екен деп ойлап қалдым, түрі қазаққа ұқсайды. Екеуміз сол ылғи киноға да бардық, театрға бардық, енді сол бірге жүрдік. Соны Ромео Джульетта болып кеттік, сол жерде де бәрі сөйтіп айтатын біз. Жастықтың сайран бағында жүргендей ең әдемі шақтың осылай үзілерін ол кезде қайдан білейін. Көзді ашып жұмғанша болған апаттан дүние айналып жүре берді. Көлік аударылып бара жатқанда осындай ақмақ өліммен өлетіндей адамның өмірі түкке тұрғысыз болғаны ма деп ойлап үлгердім. Басқасы есімде жоқ. Бірінші май күні сонда ешқандай дәрігерлер жоқ екен, барлығы енді мереке деп кетіп қалған ғой. Солардың бәрін шақырып келді, әйтеуір мені жаңағы рентгенге сол салды. Әзір операция жасамаймыз, алдымен ана орнына түсіріп, бір омыртқаны түсіріп көрейік, жаңағы деп сөйтіп жаңағы екі жағымнан тартып омыртқаны орнына түсіргісі келіп біраз әрекеттенді, болмады ғой деймін. Сонымен мені әкеліп жатқызып қойып, жаңағыдай үлкен валик салып арқама былай мостик сияқтандырып жатқызып қойды да, сөйтіп екі жағымнан 5 килограмм немен тартып қойды, жаңағы екі аяғымнан кеудемнен. Сөйтіп сол жағдайда мен бір жарты ай жаттым. Бәрі сынды, бел омыртқам арқамда, бәрі зүлді жүйке тамыр арқанда, тағдыр уақыт тәлке кетті, тынбады, бәрі сынды, сағым ғана сынбады. Сонымен 27 майда сонда бір ай өтіп кеткенде жасады ғой, бұдан кейін созуға болмайды деп. Сөйтсем жаңағы бір омыртқа сынғанда екі омыртқа шығып кеткен ғой, сонда ортасында кішкентай сүйек қалып қойған екен. Соны орнына саламын деген кезде сол жұлынды қысып қалған екен. Сонын алдында кішкене сезіп жатқанмын аяғымды, одан кейін жаңағы қызылордада сезбей қалдым да, аяғым ісіп кетті.
соны бірден операция жасап алып тастап орнына салғанда омыртқаны енді дұрыс болып кетеді екен да. Сонымен сол Қарағандыдағы дәрігерлер сол өкініп сол жаңағы бастарын шайқап кішкентай сондай элементарный нәрсені білмей ма деп жаңағы сөйтіп не қылды да. Сонымен сол жақта Қарағандыда мен 8 ай жаттым. Үлкен аварияға ұшырап енді қанша неше жыл тұра алмай жатты ғой орнына мысалға да. Түптеп коляскаға да отыра алмай. Сонда Нұртастың бір көз жасын көрмеді ешкім. Нұртас осы күлген күліп жаңа күлімсіреген қалпы сол Нұртастың жаңағы әрдайым Нұртасқа қарап біз қайта жаңағы осы ішіміз бұркемік болып жүргенде Нұртасқа қарап бәріміз өзіміз жинайтын тұғымыз. Өйткені біз жылап жүрсек Нұртас бізге қарап күліп жатады, ештеңе болмайды, бәрі жақсы болады, бәрі жақсы болады деп. Сол сияқты әке шешеміз де енді егіліп кетті ғой, бүкіл отбасымыз егіліп кетті. Туған туысқандар бәрі осы жігерлері құм болып не істерін білмей енді көз алдында мөлдіреп Нұртас жатыр. Қарағандыға да апарып жатыр, Алматыға да әкеліп жатыр, ешқандай көмек болмай жатыр, тұра алмай қалды бала. Енді әке шешеміз бірден қартайып кетті. Іштегі арманға толы айшықты әлемнің тас талқаны шыққанда да жалғандағы жалғыз мұңдасым өлеңім еді. Жан дүниенің азабынан қараңғы қапас түнектен алып шыққанда сол. Ертең ол бір адамды жұбатып, жан жарасын емдеуге қызмет етсе, оны неге аялап өтпеске? Түңілуге қақым жоқ екенін түсіндім. Осы өлеңге байланысты көп менің бақытым да, қуанышым да, рахатым да көп та, көбінесе осы өлең арқылы. Сондықтан мен өлеңсіз мен мысалы өмір сүре алмайтын сияқтымын да. Емханадан темір төсекке таңылып, қозғала алмай аурудың азабы жаныма батып жатқанда Лена оқуын тастап Мәскеуден мені іздеп келді. Келес алып, асты үстіме түсіп, айлар бойы түн ұйқысын төрт бөліп, баладай аялады. Біз кейін үйлендік. Оған сол кездегі өлеңдерімнің жұрт біледі, енді сол кезде көп өлеңдер жанатын болғанда. Мен бір өмірге бір ол қайта ұмтылғандай болды да, енді мен біреуге керек екенімді сезесің ғой ол жерде. Бүкіл өзінің пейілімен сол, енді солай бір адам сөйтіп жүрсе қасыңда, соған ұмтыласың да. Ұмтыласың, жаңағы өмірге ұмтыласың, сондай құштарлыққа болады. Соның үстінен сондай баяғы анау жоғалтқан нәрсенің бәрі студенттік күндер бәрі қайтып келгендей болды да маған. Сол талпынды, ол қой мені жігерлендіріп отыратын да. Тағдырыма өкінбеймін. Мен 12 мүшені сау, ешкімге тәуелсіз шақтың қадірін бағалауды үйрендім. Өзімнің ойымды, сезімімді билеуге қол жеткіздім. Ең бастысы, күнді батырып, таңды атырып, айды ұясына қондырып, бәрінде өзінің орнына қойып, тіршілікке нәр беріп, нұрын төгіп тұрған құдіретті күштің бар екенін мойындадым. Мен ауруханаға түскен кезде ана адамдардың есін арасына түскен да аурулардың. Өзім соның жағдайларын қарағанда өмірде сондай басқаша өмір бар екенін көрдім да түсіндім. Бұл адамның ойлағанын бәрі бола бермейтін. Сол жаңағыдай солардың қиын өмірін, азабын, бейнетін бәрін өз басымен өткіздім да. Соның қанша тағдырлар бар екен да. Сонан кейін мен өмірге басқаша қарай бастадым. Мүлде басқаша. Әрбір күніме, әрбір сағатыма қонатын болдым. Мысалға бір жарық көрген, бір досыңмен сөйлескеннің өзіне, көрген қызығыңа кішкене соның бәріне мән беретін болдым да. Жан сарайыңды байытатын достардың жөні бөлек. Олардың әрқайсысы әрбір кездесуде ғұмырымды ұзартып, жігер мен сенім сыйлап, қанша сезім бояуларымен өмірімді түрлендіріп кетеді. Өмір жайлы не білесің досым-ау, сыйласайық тіршілікте осынау. Бақыт келсе керек екен тасымау, бейнет келсе керек екен жасымау. Өмірдің бар жақсысы мен жаманы, келер кетер түрлі түсті заманы, қулығы бар шындығы бар шамалы, өмір бейне бітпес ойын алаңы.
тағдырдың үлкен талқысы, тезі, ауыр салмағы зіл батпан жүгі түскен кезде сынып кетуі мүмкін. Оған ондайдың біз талайында көргенбіз. Мысал үшін, тіпті партиядан шығарып жіберген үшін, болмаса қызметінен алып тастаған үшін құса болып өліп кеткен адамдарды білеміз. Бұл өмірде болған оқиғалар. Ал бұл жерде мынау өзін өзі қайрап, өзінің ішінен, өзінің жанының, жүрегінің түкпірінен мынау өмірге құштарлықты таба білу. Және оны соншалық талантпен, асқақ, биік рухпен өлеңдерінде өзінің шығармаларында бейнелей білу деген екінің бірінің қолынан келетін ерлік емес. Бүгін тірі қалғаныма қуанамын. Жанымды түсінетін аяулы жандардың ортасында өміріме мән мен мағына сыйлаған шуақты сәттермен шабыттанып, өзгеше шат-шадыман күйдемін. Өйткені маған әрбір атқан таңның сәулесінің мағынасы бар. Сондықтан Ленаның өз өмірін менің қасымда өткізуіне жол бере алмадым. Лена кетейін деген жоқ, ешқандай ол жалпы Лена мен Нұртас үшін өмірін арнаған жан. Қазір де звондап тұрады. Қазір де келгісі келеді. Бірақтан Нұртас енді сол Ленаның жас мөлдіреп тұрған шағын қимай осылай өмірде енді Лена осы бөтема менің қасымда. Қызық көрсін, қуаныш көрсін, бала көрсін, бала сүйсін деп осы бір қатуланып Ленаны өзінен не қылуға тура келді, өзінен жаңа ажыратуға. Өз соң осы қадамға барды, осы шешімге. Уақыт шіркін, ырқыңа бағынбайды. Бүгін бір талай жыр жинақтарым, өмірге құштарлық атты романым дүниеге келді. Өмірімнің керім, кемел кезеңі басталғандай. Оны сәтті немесе сәтсіз деп бағалауға әсте болмас. Тағдырым еріксіз күйіну мен күйзелуге, қайғыру мен қуануға, шабыт пен шаттануға, жеру мен сүюге, алдану мен таңдануға мүмкіндік берді. Міне, бар керемет осында. Күресу арқылы адам өзі бір шынығатын сияқты да. Кезген уақытта адам өзінің мақсатына, егер шындаса, өзінің мақсатына жетеді деп ойлаймын осы өмірде. Тиеді ауыр күндерім өлең жазбаған, сезім қайда жүректе лаулап маздаған, көктем өтті найзағай ойнап күркіреп, жемісін толық берген жоқ әлі жазмаған. Береді қашан күл кесіретіп жемісін, келеді қашан мерейлі күткен жеңісім, мәуелі бақтай жайқалған жайлы жаздағы жазармай едім жемісті жырлар ел үшін келгенде қысым. Таусылар бойда күш барлық, тағдырым әзір етпес екен іштарлық, сөнбес екен кеудімде өмірге деген, өлімге деген құштарлық.